Құрметті құдалар, құдағайлар, келін алған кезде адам қуанады ғой, былай айтқан кезде. Қыз берген кезде кішкене толқып қалады. Мен осы Мұстафаның Сымбат бақытты болсын, Аллах тағалам бақытты отбасылардың қатарынан қылсын. Осында Сымбатқа ағайындарымыздың барлығының үлесі бар. Егер қосып айтатын болсам, біздің де отбасымызда Мен тақсырға үнемі айтамын ғой, мүлдем жыламаңыз деп та, өйткені үлкен қызыңыз жақсы жерде, сондай үлгілі келін болып отыр. Адип та, күйеу балаңыз, бір жаман сөз естімейміз да, үлгілі отбасы болып отыр. Бүткіл Қазақстанға кәдімгі үлгілі отбасы. Енді Жалғас ұлыңызды да келін алдыңыз. Келініміз жақсы, өте жақсы, мысалы, үнемі балап тұрады, бір бетімізге келген жоқ, үнемі тек көңілімізден шығуға тырысады. Енді Сенбейден айтамын ғой, Сенбей жақсы жерге келін болып жатыр. Маған Амина күледі ғой: «Апа, вы не ревнуете?» — деп. Мен айтамын ғой, мен, я вообще не ревную деймін да, наоборот, сол енесіне ұқсап жарқырап жүрсін деп та. Келін ененің топырағынан дейді ғой, тек сізбен өстіп жарқырап киініп, бізге ол бақыт та, тақсыр екеумізге. Сол үшін, тақсыр, жыламаңыз. Құдалыққа дайындық басталған кезде ерке қыз енді 98% деп айтуға болады, Фариза екеуі, Фариза Ақтауға ұшып келіп, Ерке, Адип күйеу бала, Алла разы болсын сіздерге де. Сіздердің тойларыңызда да осылай жүгіретін бұл қыздарыңыз сіздер сияқты болсын, ең ең жаманы. Рахмет. Құдамызға арнайы өзіне тіктірген, басқа ешкімде жоқ эксклюзивті осындай бомбер. Бұл жерде ерекшелігі, осы құданың осындай логотипін А Б деп жаздырдық. Махаббаттың күшімен отау Осындай черный бриллиант норковый шуба. құрғап, біріктірді бастарын. Екі жастың бақытына жақсы сөздер сөйлейік. Фариза құдағайымызға норковый шуба. Ортаға келіп билейік, ойна, ой. Айда Думанның ательесінен, сәнейінен шапан. Шақты еске алып, биле би. Бриллиант наборы сапфир тасымен. Іздер кеш қалып, ойна, ойна, құдалар, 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 биле би. Қыдырғанда киетін жеңіл куртка, бағалы жағамен. Осындай молодежный куртка жағасымен, жемпір. Қане. Отыр міне құдалар, құдағилар жиналып, кел ортаға. Жаңа Инстаграмнан көріп отырмыз, сол өзінің қызындай болып жүгіріп жүр ғой. Соған енді көп көп рахметімізді айтамыз. Соның қасында оған ар жағында қолдау білдіріп, барлығына рұқсат беріп отырған жаңа не, конверт сыйлығымыз бар. Өзіне арнайы костюм шалбар сатып аласыз, размерін, несін. Ал Ерке құдашамызға осындай норковый шуба, ақ, сондықтан да соболь жағамен ақ норковый шуба. Еркеге арнап тіктірген осындай брендовый көйлегі және де соған ұқсайтын сол матадан тігілген брендовый Аида малы. Ішінде беліне. Гуччи, Гуччи, Гуччи бриллиант наборы. Қол соғайық, қол соғайық. Бұндай набор ешкімде жоқ пока, тек сенде ғана бар. Көре алмайтындар қол соқпады. Ешкімде жоқ па, апа? Ешкімде жоқ, заказбен алдырттым ғой. Маған да алып беріңізші, апа. Осыларына, үлкен баласына куртка сумкасымен, қызына Томириске осындай куртка және де тағы да екінші Әміреге де осындай куртка мен сумка. Ал құтты болсын, тойға келіңіздер. Әкел. Зинадин құда, Қалдыгүл құдағай, Саламат құда, Айша құдағай. 11 үйге осындай ілуіміз бар. Сайлау құда, Набат құдағай. Әке шешесінің үйі, үлкен үй. Иә, Сәтен құдағай, Өсербай құда. Қойлан құда, Қанша құдағай. О. Пердеш құдаш, Шолпан құдағай. Осындай бриллиант, якутский бриллиант, кәдімгі 5 карат. Рахмет. Негізі сол кезде алып қойғанбыз десең. Маған енді осы, иә. Ал солай. Осы сырғаны сабаққа тағып жүр, жарқырап жүр. Сабаққа, тек сабаққа тағасың. Біздің қасымызда тек бриллиант ұстап жарқырап жүр. Иә. Тек сабақ. Құрметті құда, сіздің ой, атын айтпаймын ғой, тақсыр құдаңыз, тек құдаңыз тек Энрико Маринеллидан киінеді. Сіз де құдаңыз сияқты жарқырап жүрсін деп, сол фирмадан сізге осындай норка жағалы куртка алдық. Ат қояды енді құдағай сізге. Сізде Машин айтады ғой, мама, апа, не істейміз? Сізде шубаның бүткіл түрі бар дейді, соболь дейді, соболь, соболь жағалы осындай летучка сізге. Құдаға тойға келіңіз, тойда тойдырмақ десеңіз. Сен таңдап алған құдағайыңызға. Бізде белый золотодан Картьенің несі бар екен, білезігі бар екен. Соған дополнение болсын деп, белый золотодан бриллиантный вставкамен мынандай сақинамен сырға. Ками құрбыма енді маған тапсырса деп жатыр, өзім подругам болғаннан кейін. Камиде де дәл мамасы сияқты шубаның барлық расцветкасы бар, сторизден көріп жүр. Сол үшін сенде жоқ, соңғы келген осындай ақ пен сұр аралас перемешкамен соболь жағамен осындай норка алдық. Под цвет. Сосын көйлек, жаулығы. Тің да түр түрі бар. Оның шкатулкасында жоқ, Тиффанидан дәл осындай бриллиант тастармен алтын комплект. Де төлеген күйеу баласына осы үйдің конвертіміз бар, 200 доллар. Айсұлтан, Раяна, Диана. 200 доллар Досмұхамедке конвертіміз бар. Сендей абысыны бар, сендей бақытты, екеулерің тату тәтті болыңдар, ұрсыспаса, ұрсыспаңдар. Абысын тату, тату болса, ас көп дейді. Тек өстіп үлгіле, үлгі алып, Ақмарал құдағайынды екеулерің жарқырап жүре беріңдер. Шуба. Таня құдағайымызға да бірінші норка шуба. Оған сәйкес цвет осындай шоғының орамалы. Одан бөлек 300 мың тұратын алтын комплект. Бриллиант комплект. Көйлек, жаулығы да бар. Осындай. Осындай бриллианттай болып жарқырап жүре бер. Шешпей тұра тұр, мама қасында тұр. Қыз жанашыр дейді ғой, осы үйде той болатын болса, постоянно Ақмарал апаның оң қолы, всегда барлығына көмектесіп жүретін Жадия апаны да күшті қылып осылай қазір сыйлықтың астына қалдырайын деп тұрмыз. И сізге де алтын комплект. Досмұхамед құданың балдарына Али, Аяна, Айдай. Подсвет қылып бәрін үйлестірдік. Жарқырап жүре берсін. Болшы құрдас.